Жаңаөзенде халық заңгері жалпы республикалық акциясы өтті. Қалалық прокуратураның ұйымдастыруымен алғаш рет қолға алынған шарада 70-ке жуық тұрғын өз сұрақтарына жауап алды. Қала әкімінің орынбасары, қалалық полиция басқармасының басшысы, сот орындаушылары, нотариустар мен заңгерлер 3 сағат бойы азаматтарды қабылдады. Акция өткен жұма күні сағат 17:00-де басталды. Күндізгі уақытта жұмыстан қолы босамайтын азаматтар жауапты тұлғалармен кездесіп, мәселелеріне қатысты мардымды жауап алғанына разы. Бүгін мен Жаңаөзен қаласының прокурорының қабылдауына келіп отырмын. Республикалық акция аясында, халық заңгері деген республикалық акция аясында өте тиімді пайдаланып отырмын. Себебі күнделікті біз жұмыс арасында өзіміздің жеке шаруамызға көп уақыт бөлуге уақыт табыла бермейді. Сондықтан кешкі уақытта тиімді ұйымдастырылып отырған шара екен. Өзімнің сұрақтарыма жауап алдым. Екінші Ерлан деген адвокаттың есіне қабылдауында болдым. Өзімнің ойымдағы сұрағымды бердім. Ойымдағы сұрағыма тиімді жауап алдым. Осындай акциялар тез болып тұрса деген ойдамын. Рахмет, сау болсын, жұмыстарым жемістерін көрсін. Іс-шара азаматтарға тегін құқықтық көмек көрсетіп, олардың өзекті мәселелерін шешуге бағытталған. Тұрғындардың негізгі өтініштері қылмыстық істер бойынша процестік шешімдермен келіспеушілік, сот шешімдерінің орындалмауы, жер және тұрғын үй қатынастары, еңбек заңнамасы мен қорғаншылық мәселелеріне қатысты болды. Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының бастамасымен қазіргі уақытта бүткіл Қазақстан Республикасы аумағында халық заңгері акциясы өткізіліп отыр. Бұл акцияның мақсаты негізінен азаматтардың құқықтық сауаттылығын арттыру, қандай да бір қоғамда белең алып жатқан әрекеттерге қарсы тұруға мүмкіндіктер беру. Қазіргі уақытта енді қоғамда білесіздер, алаяқтық, интернет алаяқтықтары көптеп таралуда. Осы алаяқтықтан да өздеріне қатысты қылмыстық әрекеттер орын алған жағдайда олардың қорғану тәртіптерін түсіндіру, өздерінің құқықтарын қорғау мүмкіндіктерін үйрету. Сұрақтардың ішінде жол қауіпсіздік ережелері, кәмелетке толмағандардың арасында болып жатқан құқық бұзушылықтар, есірткі қылмыстарына қатысты деректер бойынша сұрақтар туындады, және тағы басқа сұрақтар. Аталған сұрақтарға тұрғындар жауаптарын алды. Қосымша біздің полиция басқармасынан керек мәселелер бойынша оларға ұсыныс берілді, жеке қабылдауыма келеді. Қойылған шағымдары немесе арыздары бойынша оларды шақыртуға ұсыныс берілді. Айта кетейік, Жаңаөзенде жыл басынан бері 120 алаяқтық фактісі тіркелген. Олардың 50% ізін суытпай ашылып, қылмыскерлер жауапқа тартылған. Акция барысында прокуратура қызметкерлері алаяқтың жаңа түрлері туралы ақпараттық парақшалар таратып, арнайы дайындалған бейнеролик көрсетті. Сәуле Жолманбет, Шыңғыс Болатұлы, Жаңаөзен ақпарат. 14-ші Маңғыстау жұлдыздары облыстық өнер байқауы басталды. Дәстүрлі фестиваль «Жыр әнім сенсің Маңғыстау» деген тақырыппен Жаңаөзен қаласында шымылдығын түрді. Өйткені мұнайлы қаланың өнерпаздары 13-ші байқауда бас жүлдені алған болатын. Маңғыстау жұлдыздары бұл 2006 жылы бастау алған аймақтық өнер додасы. Мақсаты халық арасынан тың таланттарды тауып, олардың жұлдызын жағу, өнерпаздарға қолдау көрсету. Жаңаөзендіктер биылда дәстүрден танбай, жас таланттардың дарынын шыңдап, өнер бәйгесіне қосты. 14 жанр бойынша 200-ге жуық өнерпаз бен мәдениет саласы қызметкерлері атсалысты. Барлығы 25 адам болды. Сол адамдармен осы 2 ай жобасында, 2 ай аясында тынбай дайындалып, еңбек етіп, 2 шығарманы орындадық. Біріншісі халық әні Самалтау, екіншісі қазіргі заманға сай, жастарға жағатын, жастарға ұнайтын қызықты шоу болсын деп, Корей тіліндегі АПЦ деген 2-ші шығарманы алдық. Жаңаөзен қаласынан әртүрлі саладағы мамандардан жиналған біздің өнерпаздарымыз, мұнайшы мәдениет үйі және қалаға қарасты ауылдық мәдениет үйлеріміз бар. Және әртүрлі сала мамандарымен бүгінгі 14 номинацияны толықтай алып шықтық. Енді оған қалың көрермен куә болды. Атап айтатын болсақ, біздегі халық аспаптар оркестріміз бар, хорымыз бар, вокалды ансамбльдеріміз, бейшілеріміз, жеке әнші күйшілеріміз енді өз деңгейінде, жоғары деңгейде алып шықты деп ойлаймыз. Оған енді көрерменнің қошеметі куә. Жаңа есімдер бұйырса алда уақытта естисіздер.
бұл конкурстың ережесіне сәйкес бізде толықтай жаңа есімдер шықты. Фестивальде дәстүрлі ән жырлар орындалды. Халықтық би ансамбльдері ұлттық биімізді паш етті. Оркестр, домбырашылар тобы күй күмбірлетті. Хор заманауи әндерді шырқап, көрерменді тәнт етті. Суретшілер фототуындыларынан галерея жасақталды. Бастысы, өнерпаздарда жаңашылдық пен ізденіс бар дейді байқауға төрелік ететін қазылар алқасы. Фестиваль соңғы кездері бір өте ауқымды деңгейде өтіп жатыр. Олай дейтінсем, өтетіні өнерпаздардың соңғы кездері талаптары, өздерінің көзқарастары, өнерге деген, мәдениетке деген тек қана біздің өнер адамдар емес, жалпы әкімшілік басқармадағылардың барлығына көзқарасы өзгерді. Неліктен? Материалдық техникалық базаға қомақты қаржы жұмсалып жатыр. Мысалға, костюмдерді жаңарту деген сияқты, аспаптарды, техника құралдарын, материалдық техника базасын нығайту мәселесінде, көліктерін, автобустарын осы тұрғыда көп жұмыстанған көрініп жатыр. Сондықтан да өнерпаздың барлық өнерпаздарға сәттілік дейміз. Бастамасы жақсы, ары қарай жақсы болады деп есептейміз. Бағдарламада орындалған туындылар жеңістің 80 жылдығына, Абай Құнанбаевтың 180 жылдығына және ағартушы ұстаз Бекет Ата Мырзағұлұлының 275 жылдығымен байланыстырылды. Сондай-ақ көпке кеңінен таныс заманауи шығармалар да орындалды. Жаңаөзен қаласы Маңғыстау жұлдыздары фестивалінен 4 рет бас жүлде иеленген еді. Айта кетейік, өнер байқауы өңірдің өзге аудандарында жалғасады. Гала концертпен, марапаттаумен қорытындыланатын болады. Әсел Алдашева, Шыңғыс Жанболатұлы, Жаңаөзен ақпарат. Қарашаның 2 күні Жаңаөзен Жетібай тас жолында Мерседес маркалы көлік пен мотоцикл соқтығысып, жол көлік оқиғасы орын алды. Салдарынан 2000 және 1987 жылы туылған 2 жүргізуші оқиға орнында қаза тапты. Ал автокөліктің ішінде болған 2001 жылы туылған 2 жолаушысы әртүрлі дене жарақатымен Жаңаөзен қалалық көпбейінді ауруханасына жеткізілген. Аталған факт бойынша қылмыстық іс қозғалды. Мерседес автокөлігінің ішінде болған 2 жолаушы қазіргі таңда Жаңаөзен қалалық көпбейінді ауруханасына әртүрлі дене жарақатымен жеткізілген. Жағдайлары қазіргі таңда тұрақты. Осы аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345 бабы 4 бөлігімен сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. қазан мен 1 қараша күндері волейболдан қыздар арасында қалалық ашық турнир өтті. Бұған облыс көлемінен командалар қатысты. Турнир Жаңаөзен қаласының дамуына үлес қосқан азамат Тойлыбай Сатыбалдиевті еске алуға арналған. Спорттық шараның ашылу салтанатында қала әкімі Жансейіт Қайнарбаев пен Аманат партиясы Жаңаөзен қалалық филиалының атқарушы хатшысы Темір Мұсаев тілектерін білдірді. Тойлыбай Сатыбалдиевтің атқарған жұмыстарына тоқталып, медицина саласын дамытуға қосқан үлесін айтты. Бұдан кейін қала әкімі спорт шеберіне үміткер атағын қорғаған волейболшыларға куәлік табыстады. Турнирде жеңімпаз атанған командаларға қаржылай сыйлықтар таратылды. Бірінші орынға ие болған Жаңаөзен командасына 500 мың теңге, ал екінші орын иегер атанған Атырау облысының спортшыларына 300 мың теңге берілді. Ал ақтаулық волейболшылар үшінші орынға тұрақтап 200 мың теңге алды.
Маған осы жарыс қатты ұнады, өте жоғары деңгейде өтті. Біз бірінші группаның ойынын ойнадық. Өте жоғары деңгейде және әділ болды. Біз осы финалға Жаңаөзен командасымен ойнадық. Жаңаөзен командасы өте мықты команда. Сәл жетпей қалды, бірақ біз өзіміз барымызша өзімізді ойнап шықтық. Маған осы жарыс өте қатты ұнады. Тойлыбай Сатыбалдиев 1959 жылы туған, Ашхабад қаласындағы медициналық институтты бітіріп, еңбек жолын Жаңаөзен қалалық емханасында бастаған. Сол жылдардан бері емхана басшысы, аурухана директоры, қала әкімінің орынбасары қызметтерін атқарды. Қалалық облыстық мәслихат депутаты болып сайланды. Сәбит Лұқпан, Баққали Зиядинов, Жаңаөзен ақпарат.